Негізінде ең үлкен сен екеумізді күнә жасауға есіртіп жүрген нәрсе білесің бе не? Алланың дәп сол жерде жазасын бермеу. Түсіндіңіз ба? Мысалы, бір нәрсе ұрлап бара жатқанда басынан келіп, аспаннан келіп бір нәрсе ұрып кетсе, істейсің бе соны? Шалқаңнан келіп түсірсе, істейсің ба? А? Кімде кім зина жасаса, оң аяғы істемей қалады десе, барасың ба? Барасың ба? Екі үшеуін көрген өлсең бармайсың ғой. Екі үш ақсап жүрген адамды көрсең өлсең бармайсың. Көрдің ба? Проблем қай жер? Алланың саған рахымы, мейірімі дәп сол кезде неңді бермейді, жазаңды бермейді. Соған біз әбден үйреніп алғанбыз. Түсіндіңіз ба? Әбден үйреніп алғанбыз. Сол нәрсе бізді не істей береді? Күнә қарай итермелей береді. Ең үлкен итермелей.